Алиса. Иә. Ертегілер әлеміндегі Алиса секілді ғой. Иә. Атын кім қойды? Иә, мен қойдым. Өзіңіз қойдыңыз. Екі атымды мен қойдым. Бұл Алиса, одан кейін 15 күннен кейін Алма келді ғой. Алма келді, иә. Алманың есімін түс арқылы қойыпсыз, рас па? Иә. 15 күн бұрын Алиса дүниеге келді, 15 күннен кейін тағы Инстаграм шулады. Экранға зер салайықшы. Біз сені 8 жыл күттік және Алисадан 15 күнге ұзағырақ. Қызымыз Алагузова Алма Тұрсынғали қызы дүниеге келді. Қазір Макситша емес, бала шығарып жатыр ма Тұрсын? Енді бір 15 күн күтсеңіз, үшінші қыз шығады. Сонымен кешу дайын. Не болып кетті өзі? Мен сияқты түсінбей отырғандар бар ма? Балапандар аман болсын. Біреуін Баян, біреуін Тұрсынғали туған шығар. Баян ханым, қуаныш құтты болсын. Қазір енді арасы 15 күн, екі қызыңыз бар. Енді өзіңіздің жұмысыңыз бар, тобыңыз бар, продюсерлігіңіз бар. Үлгеріп жатырсыз ба, көмекшілер бар ма? Әрине, әрине. Қанша көмекші бар екі қызда? Көп. Төртеу деп естідім, рас па? Бес.